әлімі өлең кетіп, жырмас тоймастаған, береке мынау елден шын қашпайды. Сахнаға бірінші ғып шығарса да, арауан ол жағында қылмас қайғы. Сәтбаевтың ауылынан келгеннен соң, бұл тойды мен бастамай кім бастайды? Сәтбаев қасиетті қаламбысың, өрнекте бөлең менен салам мүсін. Ассалаумағалейкүм ағайындар, тарихтан тақуасың, табандысың. Жаңа ғана ашылған облысқа жырымның ала келдім жарандысың. Өздеріңдей ағадал көрерменге өлеңдің ұсынайын адалғысың. Алаламай мейірінше мейірім төгіп тұрсың. Көрпеңді көршілерге берсең дағы, кей кезде бірақ өзің тоңып тұрсың. Қазынаны бауырыңа басып алып, қазақтың жүрегіндей соғып тұрсың. Жыл сайын дәл осындай айтыс жасап, өнерге де көңілді бөліп тұрсың. Қазынаның қамбасы емес қазір, қарөлеңнің ордасы. Атласпаған саудасына сақпатшасы Томириске тиіскендер сақина тілеп алған саубасына айбынды айбикелер емес пе еді жоңғардың жортып кірген алмасына намысты найзағайдай назымару бостандық сыйлап берген қандасына қабанбайдың жан жары Гауһар қызда талайларды түсірген тәубасына домалақ мұрын менен қызаяна адал болған Алласына Әлия Мәншүр ләззат Сәмирәлер тарихтың із қалдырған таңбасына әсетті аналардың ізіндей боп Алина кеп жайғасты дәл қасыма қазақтың қызы деген атың бар ғой одан асқан марапат бар ма сірә Сәтбаевтың тойында тап болдым ғой теңіздің лайланбаған арнасына жаулығын жайнамаздай кірлетпеген жауынгер аналардың Найман арғыннанбыз, көтеріп қараны да қаңғылғанбыз. Кеншілердің бүгінгі мейрамына келіпті Алинадай жамбылданбыз. Сарыарқаның төріне қош келіпсің, сары судың бойында сән құрғанбыз. Алтыннан құным қымбат болғаннан соң арнайы арқа жаққа алдырғанбыз. Алғашқы қарсыласын мақсат еді, сойқан айтыс қылам деп қаңғылғанбыз. Ол кісі аяқ асты алып қалды, содан соң қарсыласыз қалдың жалғыз. Тапқасыңа осылай жайғастың қой тағдырдан тапсырым алып тағдырдан біз. Кетпей жатып ауыртқан қарсыласын бұл өзі жалаң қолмен жауырғанбыз. Біздерге мейіріммен қарар мекен шаршы топқа шыққанда шаңғылғанбыз. Айтыс ахан сені болып жүрген айтыстарда аханымды есінен тандырғанбыз. Ендігі қарсыласың Рауан еді, 14 жас үлкен сенің ағаң еді. Бұл қызды оңай ғой деп ойламаңдар, басыңызға салатын бар әлегі. Үрістеп қайыр тайдай өз ағасын Тараздағы айтыста талап еді. Салма
ahmaqtı sarikalı durmaqtı da sahnaga çıkarıp sabab edi. Şalkarbaydı kulatıp şalkasından terekdey kara jerge qadab edi. Erkeklerdi şetinen kırıp jatkan ekmini can sayadan jaman edi. Ahırı ne bolarım Kuday bilsin körersin Sätbaevtin tämän edi. Aman jol ağamızdın laykısından aman sağ üymep aytsam jaran edi. Ruhlar kaptar jatsa, sonda biz
қандай еді айтайын сіздер жайлы толғанып жүр руларын паспортындай пайдаланып қызын қамал ұлдарын ордалып жүр жеті атадан асқанша қыз алыспай қазы қанын таза болсын деп қорғанып жүр ал қазір кейбіреулер руды ұру осы руды кейбіреудің қолында қорланып жүр тұрмысқа шығу үшін емес олар тұрмысын жақсартуға қолданып жүр кезегімді даттап даттап сен мені төпеледің кеншілердің ауылына келгеннен соң келеді сені алға жетелегім құрметтеп арулардың құнын білген үлгі ғой аман жолдай көкелерім сондықтан не айтсаң да қой демеймін қонақ төрімізге төтеледің мені менен шыққанға шүкір деші мақсат менен айтсаң не теледің 18 жасыңызға қарамай бол 18 плюс болып кетер едің 20 минут жанында отырам деп жететін жерге дейін жетер едің қорықпа менің бірақ ондайым жоқ аналық парызымнан өтелемін анамды қаншалықты жақсы көрсем бағаңды соншалықты көтеремін ал сәтбайым ажарыңнан арай көрдім тектілік өздеріңдей тарай елде адамзаттың бәрі түсей деп жырлаған халықсың хәкім дана абай берген өзегінен теппей ақ кім келсе де өз баласы секілді қарай берген қазына байлығыңды қамшылауып қазақтың қажетіне жарай берген халықты шындықпенен халықты оятам деп шын болат ділдебайым ағай келген айыптың жерінен көрдім бүгін таппаған татулықты талай жерден жүрегі ел мен жұртқа бөлінбейтін айналдым өздеріңдей арай елден қырдан келген ғалымға қала беріп сырттан келген дарынға сарай берген әйел ай өлеңдеген ақынның қанатындай өршеленсе биікке қағатындай байыпты жақсылап мақтап едің аузымен құс істеген ара тырнай ұнап жатса бұл елге қалмайсың ба келін боп кеншілерге жағатындай ағайын алинаға қарап тұрсам қыз екен ақ батаңды алатындай шаруаны шемішкеше шағатындай сәлемді де сәл сайын салатындай сол қолымен қайнатып самауырды оң қолымен отынды жаратындай табағын енесінің екі етпестен хабарын атасының бағатындай жалыны сұмдық екен мына қыздың жалғыз өзі он сиыр сауатындай адуынды қыз екен алинаңыз адуынды қыз екен алинаңыз сәтбаевқа келін болып қалатындай қазақымызды басқарып отыратын қазақтың бір баласын Thank you.
Кралмага Сәңбайыпты қазаққа қиып берген айын. Қолым көші кеткенме ауып белден, жөнеме шағы жолдан шауып келген. Қаныш қалым емес пе жер асының, бар байлығын қазаққа табып берген. Жатқан жаңарқа сал серінің мекені ғой, оразасын өлеңмен ашып жатқан.
Kazakka Karajal'ın ornu bölüp kazınası gördük koy tasıp jatkan. Alaman ayış jasap jatırsıñdar oğanda el güwäger osın dottan. Äkimiñe ayrıqça razı boldım şapağat elbasının basın dottan. Sätbaevka erekşe razı boldım ajıramay tursa eken basın baktan. Kenşilerim kolakşa ereken koy келгендерді балдына басып жатқан маңдай тер машақат пен тапқандарын мейрам менен мейманға шашып жатқандай. Ай сөзіңе құлақ қойып тұралашың ұлағатты жырларың ұнағасын. Алина жан осымен сен де аман бол тағдырыңның ала бер сыбағасын. Қыз дегенің ана ғой алтын құрса өзінің жегендейді кім анасын. Қыз дегенің әже ғой ақ жаулықты айтыстан көрген сайын қуанасың. Қыз дегенің әпке ғой әлпеш деген олар барда алшаңдап жүр аласың. Қыз дегенің қарындас қадіріңнің ешқашан төмендетпес мұнарасын. Алина жан бақытың мәңгі болып ешқашан мұнараңыз құламасын. Ерлері еліміздің мықты болып еркетайы ешқашан жылармасындай. Алашымды айырмады барымнан жалғыз алма жарқаттанға жарымнан сәтін айында күлімізген өзіңдерді сәтін айында алтын мендесін алмадың әкелгенде соң көріңде жалғыз болып жалтырайын төбеңде жалмиманда жанашырым болып деп көздеріңді ала алмай көрінбе шапағатпен шалынбен елкіздерге көңіліңмен арналайын қараққан таусылмай мұныңнан жақсылықты аялашы құлыңнан айналасын қуанышқа бірегін айналайын шапағаттай ауыр өнеркәсіптің адамдары айтысқа келіп жүр.